Сәлем, сәлем, достар, қайырлы күн! Всем привет! Біздің каналға қош келдіңіздер. Тіркелмегендер тіркеліп, лайк басып кеттіңіздер. Ертуған бастық бар қасымда. В общем, мен бүгін, короче, қыздарға мынандай ойнатайын деп тұрмын. Жаңа сабақтан қайтып бара жатып, біреу басқа кукуруза аламын, біреу чипсы аламын деді, біреу басқасын аламын, ананы аламын, мынаны. Мен сосын өзім алдым да, осындай кукуруза ала салдым жолдан. Сосын қазір қыздарға осымен задание ойнатқым келіп тұр. Мен, в общем, задание берейін деп тұрмын ғой мынамен ше. Ішінде подарок бар. Соны қазір кім ұтады, в общем, задание беремін, кім ұтады, сол жеңеді. В общем, жеңіп осыны ашады. Кеттік, достар, бізбен бірге болыңыздар, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, тіркеліп кетіңіздер міндетті түрде. Қыздар, сәлем! Мен сендерге, в общем, да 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 дан, сендер жаңа таласып тұрдыңдар ғой. Жоқ, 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 стоп, оны ешкім ашпайды. Не сен ашпайсың, не сен ашпайсың. Ол осындай кукурузный палочки. Сендер біресе чипсы дедіңдер, біресе басқа кукуруз дедіңдер, анау дедім, мынау дедіңдер, кирешки дедіңдер. Сонымен, сосын мен өзім осындай сатып ала салдым жаңа. Мына ол мына не істеп жүрсің, Ертуған? В общем, мен сендерге қазір задание айтамын. Кім жеңеді, сол осыны ашады. Ішінде қандай сыйлық шығады екен, кеттік, бірге білеміз. Достар, бізге міндетті түрде тіркеліңіздер, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Кеттік па? Дайынсыңдар ма? Иә. Точно дайынсыңдар? Давай, ал, қиын задание беремін қазір. Точно ма? Кеттік. Ал, қыздар, дайынсыңдар ма? Задание айта берейін ба? Иә. Бірінші задание мынандай. Так, мен қазір бір әріп айтам. Иә. Мысалы, «о» деймін. Сендер одан келетін бір зат алып келуің керексіңдер. Или, мысалы, например, «с» деймін, сағат, «с» деймін, сумка. Біреуің сумка, біреуің сағат. И сондай сондай заттар алып келу керексің. Түсіндікті ғой? Түсіндіңдер ма? Точно ғой? Кәусар, түсінікті ма? Давай, ал, кеттік. Бір, екі, үш. Любой бір әріп айтамын. 3-ке дейін санаймын. 3-ке дейін санаған кезде маған сол затты алып келуің керексің. Сол әріпке келетін зат алып келулеріңіз керек, алып келулерің керек. Жарай ма? Так, бір, екі, үш. Ж. Бір, екі, үш. Екеуі де жастық алып келді. Жарайды, ладно. Так, келесі әріп. Бір, екі, үш. Л. Л-дан бірақ ештеңе жоқ қой деймін, иә. Давай, басқа әріп айтайыншы. Л-дан ештеңе жоқ екен, өзім де ойланып қалдым ғой. Кеттік, ал, келесі әріп М. Мама. Кеттік, ал, М. Бір, екі. Мама. Дұрыс істеді. Үш. Жарайды, екеуі де мені ұстады. В общем, менің қолым күнге кетті десейші, коляска ұстаймын деп. Кеттік па? Ертоған, ішіңді ашпа, ұят болады. И, жап футболкаңды, жап, ұят болады. Ал, так, келесі әріп Қ. Қ. Бір, екі. Сен де ізде. Қ, Қ. Бір. А? Кубик, қайшы. Кубик К ғой, Қ деймін, Қ. Қайшы. Дұрыс, қайшы. Бір, екі. Қайшы. 2,5, 2,5, 2,5, үш. Жарайды, Кәусар ұстады. Негізі мына жерде анау қоян ойыншық жатыр ғой. Міне, міне, қоян, қоян, көрдің ба? Давай, қайшыны орнына қойыңдар. Ойнама қайшымен, ойнама қайшымен. Қимайды ғой. Иә, ойнама қайшымен, орнына қойып қоя ғой. Келесі қазір қандай әріп айтсам екен? Келесі әріп. Бір, екі, үш. С, С, С. Ойбай, Ертуғанды құлатып кеткен не сен? Дұрыс, но Ертуғанды құлатып кеткен дұрыс болмады енді. Жаным, жаным, өзі әрең жүрген баланы. Дұрыс, С, сумка. Так, келесі әріп. Ертуған сендерді ойнап жүр деп ойлап қалып тұр ғой деймін, андай жабысып алыпты. Екось, былай тұр сен, Ераха, былай кет. Екось. Бір, екі, үш. Так, мына айттым, иә. Так, келесі, келесі. О! О. О. О деген әріп. Оза, оза, оза. Сен басқа бірдеме алып кел енді. О. О. Бір. Екі. Екі. 2,5. Дұрыс. 2,5 деген кезде дұрыс айттыңдар. Молодец. Тағы, давай ал. Последний бір әріп айтам. Соңғы әріп. О. О. Соңғы әріп айтам. Кім осы жерден ұтылады, сол ұтылады. Кім жеңеді, сол жеңеді, в общем. Түсінікті ғой. Кім бірінші ұстап қалады? Иә, кім бірінші ұстап қалады. Кім бірінші ұстап қалады, в общем, сол жеңеді. Келесі әріп, келесі әріп, келесі әріп. П. Бір. Екі. Екі. Қайда кетіп қалдыңдар? Екі. Үш. Молодец. Негізі, Кәусар, міне, перде тұр. Әні пылесос тұр. Сосын неме бар еді тағы да? Пенал бар. Так, сондай заттар бар ғой. Попит дұрыс. Бұл раундта, в общем, Фатиха жеңді. Попит алып кеп. Молодец. Ең соңғысында кім жеңді? Сол аша ма? Сол ашады, иә. Мен жеңдім Так. онда. Молодец, Фатиха, Кәусар, 1-0. Кеттік, келесі ойынымызды ойнаймыз, иә? Мен жеңдім енді. Келесі Соңғысында ойын ойнайық. сосын мен ашамын. Иә, давай. В общем, қазір мынандай. Қарама, қызым, сен, короче, екеуіне осындай. Анау крокодил деген ойын бар еді ғой, соны ойнатқым келіп тұр. Қазір мен мынаны біреуін басына, біреуін маңдайына жабыстырып беремін, в общем. И каждый, әркім өзінікін табу керек қой, в общем, сұрақ қою арқылы ше қазір мен. Так, скотчтап мынаны қазір жабыстырып берейін. Біреуіне мынау, біреуіне мынау кетеді ғой, в общем, қазір. Біреуін скотч жабыстырып мына жерге тастап кеттім, біреуін мынаны ал. Так, Фатиха или Кәусар, саған ба? Давай, шашыңды қайтар. Давай. Сен қара, бүйтесің. Мынау сенікі, сен сұрақ қойып отырасың. Сен оқып ал. Фатиха дауысын шығармай. Жоқ, сен басын түсір, наоборот, түсір. Ей, екеуісін нельзя. Сен оқып ал. Түсінікті ма? Түсіндің ба не екен? Иә. Точно? Иә. Аха. Сен тұрып тұр, давай. А, Ертуға тиісіп жатыр, давай, тұра салайықшы. Так, енді сен аласың да сұрақ қоясың. Мен затпын ба, мен ойым, сен сұрақтар қойып отырасың, мен андайым ба, мен мындайым ба деп. Біз саған сен иә, жоқ, анау, мынау деп айтып отырамыз, жарай ма? Бірақ точно подсказка бермейміз. Ол Ол зат па деп сұрасайшы. Зат па ол? Иә, зат. Аха. Адам емес, ол зат. Зат. Так, Зат. Кітап. Жоқ. Кітап. Кітап емес. Кітап емес. Онда сызғыш. Жоқ. Басқа да заттар бар ғой, например, басқа. Любой зат қоя бересің. Сумка. Жоқ. Сумкадан басқа жейтін заттары бар, тәтті заттар бар, сондай-сондай заттар. И дочам қоя қойшы, Фатиха. Тәтті зат па? Жоқ. Ол нәрсе зат па? Қатты нәрсе. Иә, қатты зат. Иә, Фатиха? Қатты зат, аха. Онда орындық. Жоқ. Пылесос. Жоқ. Так, сен оны подсказка берейін ба? Сен оны сабаққа алып барасың. Сабаққа алып барып. Жоқ дедім ғой сумкаға. Қатты затты екен. Сумканы жаңа жоқ дедім ғой мен. Жоқ дедім ғой, кітапты сен айттың ғой. Соған ұқсас құрал жабдықтар, сондай сабаққа қажетті құрал жабдықтар, в общем. Қайшы. Жоқ. Қатты ғой қайшы. Бірақ қайшы емес. Сол сияқты тоже пеналда тұратын зат. Пеналда тұрады. Қарындаш. Жоқ. Ойланып көр. Қарындашқа ұқсас қандай зат бар тағы да? Қандай зат бар? Ұстағыш. Жоқ. Қарындашқа ұқсайтын деймін, қызым. Ұштағыш ұқсамайды ғой қарындашқа. Сурет салатын. Жоқ. Қарындашқа қандай нәрсе, қай зат ұқсайды? Қарындаш. Ондай нәрсені сендер әлі қолданбайсыңдар, бірақ все-таки пеналдар. Ручка. Дұрыс, ручка. Ол болған бұрын ручка болған. Ручка деп. Ол ручка, дұрыс. Енді Фатихаға жабыстырамыз. Фатихаға мынандай зат, в общем. Не? Түсіндің ба? А, иә, түсіндім. Түсіндің ба? Давай, ал, баста, сұрақ қой, ал. Ол тамақ жейтін зат па? Жоқ, жейтін зат емес. Соққа апаратын зат. Иә, апарасың. Ол сумка. Ой, сразу тауып алдым ғой. Сумка. А, ол Сумка, сразу тауыпты. Қазір ұтылып қалыпты. Как Фатиха? А, жоқ, қалай ұтылған жоқсың ғой? Сен таптың ғой, иә? Фатиха да тапты. Значит, бұл ничья деген сөз ғой. Ол дегендерің екеуің бірге ашасыңдар деген сөз. Сөйтеміз ба? Иә. Төбелеспей, ұрыспай, иә, ашуланбай бірге ашамыз ба? Иә. Келістік па? Давай онда. Достар, біз мынаны ұрыспай, төбелеспей, в общем, дос болып, бәріміз бірге ашатын болып шештік, иә? Сөйтеміз ғой. Иә. Кеттік, ал. Ішінен қандай ойыншық шығады екен, көрейік. Сіздер қалай ойлайсыздар? А, брелок шығады деп ойлаймын. Брелок? Давай, ашып көрейік. Ал, екеуің ашыңдар, қандай зат шығар екен. Дадаң, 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 дадаң. Жыртып алма, шашып алма. Ей, күштерің қайда? Мәссаған, мына екеуінің күші қайда? Кәне, тоқта, мен ашып берейінші. Күштерің қайда сендердің? Ал, аштым. Ішінен бірдеме көріп тұрмын. Тоқта, ішінен бірдеме көріп тұрмын. Мынандай нәрсе таптым. Не шығады? Так. Так, сен ұстап көрші, ұстап көрші. Не деп ойлайсың? Қатты, иә, қатты. Резинка сияқты. Сен ұстап көрші, қандай қатты, резиновый бір зат сияқты. А, ол анау брелок. Брелок па? Тағатын. А, ол кішкентай доп, анау доп сияқты, мынандай домалақ доп деп ойлаймын. Достар, бірінші болып көріп алсын. Так, бұл дадаң, дадаң, брелок екен. Вау, миньон! Маған ұнайды. Миньон брелок шықты. Давай, қазір артынан барамыз да, қазір магазинға шықсақ, тағы да бір не етеміз, аламыз, жарай ма? Осындай. Осындай, осындай кукуруз алайық. Мына, достар, мынаның ішінен жақсы сыйлық шығады екен. Біз мынандай алмаған едік қой алдында. Мынадан осындай қазір магазинға соғамыз да, тағы бір осындай аламыз. В общем, тағы да брелок шығады деп үміттенемін. Бір ойыншық алса. Иә, қолын тықпаңдар өйтіп енді. Достар, біз, в общем, осы жерден видеомызды аяқтайық. Бізге тіркелмегендер тіркеліп, міндетті түрде лайк басып кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Пока, пока.